Қазақстандық спортшының басы дауға қалды. Олимпиада чемпионы Александр Винокуров 6 айға түрмеге қамалуы мүмкін. Бельгия прокуратурасы бұрынғы кәсіпқой қазақстандық велошабандоз Александр Винокуров пен ресейлік Александр Колобневті жемқорлыққа қатысы бар деп танып, 6 айға бас бостандығынан айыруды талап еткен. Сонымен қатар Винокуровқа 100 000 евро, Колобневке 50 000 евро айыппұл салып, ресейлік банктік шоттан алынған 150 000 евроны тәркілеуді талап етті. Астана командасының спортшысы Винокуров пен Катюша командасынан Колобнева 2010 жылдың сәуірінде Льеж Бастогне Льеж веложарысы кезінде жемқорлыққа жол берді деп күдікке ілінген. Олардың пайымдауынша Винокуровты ресейліктер жарыстың соңында алға өткізіп жіберу үшін оларға 150 000 евро төледі деп санайды. Дәлел ретінде 2010 жылдың шілде 90-дағы спортшылардың хат-хабарлары мен 100 000 және 50 000 евро көлеміндегі ақша аударымдары ұсынылған. Ал спортшылардың адвокаттары сыбайлас жемқорлық туралы айыптарды банкроттық деп атағандықтан олардың клиенттері ақталуын талап етті. Льеж сотының үкімі 8 қазанда жарияланбақ.